Ассаламу алейкум, барша қазспорт арнасының көрермендері, барша футбол сүйер қауым қазспорт арнасының эфирінде әуесқойлар арасындағы футбол, әуесқойлар арасында шағын футболдың Қазақстан Республикасы президентінің суперкубогы үшінші орын үшін өтетін кездесу. Алаңға шығатын командалар Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігінің командасы. Бұл жерде Алмазиятов, Әлішер Келгенбай, Әділет Құсайынов, Дастан Кішкенов, Тұрсынбек Жолдыбаев, Жарқын Тұрсынбеков. Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі, яғни Ди командасының қарсыласы ол Бимлига ұжымы. Бимлига командасы жартылай финалдық кезеңде Есілге есе жіберіп қойды. Енді бейім үшінші орын үшін өтетін кездесуде міне Ди командасына қарсы ойнайды. Бұл міне голдар қалай соғылды. Міне бірінші гол, бұл жерде Марат енді бос саңылау көріп қойды. Қақпашы бір қимыл жасады, сол жақ бос жақты назардан тыс қалдырды. Одан кейін әрі қарай тағы да демі шабуылдар, керемет соққылар. Мына жерде тағы да орталық алаңда ешкім құтып алмады, ешкім құтып алмады. Бұл жерде жарақат алып қалған ойыншы Санжар Сатиев гол соққан. Ал мына жерде Марат Калмыков тағы да екінші гол соғып өзінің дубль авторы атанды. Және қорытынды осы жерде есеп 3-0 өзгерген. Міне төртінші гол, төртінші гол соққан Талғат Лесов. Осылайша бірінші таймда Талғат төртінші гол соққан, бірінші таймда көз қойып қойды. Ну что ж, 4-0, второй тайм, друзья, матча Суперкубка президента Республики Казахстан. Разумеется, по мини-футболу, ну и, собственно, игра сама проходит на Астана-арене. 4-0, Бимлиг. Бұл кездесуде керемет голдар соғылды. Иә, міне қазір команданың ардагері ойыншысы голсыз кетпеді. Қандай керемет пас еді. Бұл жерде қақпашы қазір допты қағып үлгерді. Негізі, иә, бұл ойында Бимлига бірінші таймда өте керемет ойнады қазір. Бірінші таймда өте керемет. Дик командасының қорғанысының кілтін тапқандай тамаша шабуылдар ұйымдастырды. Ал мынау Дик командасының осы ойындағы алғашқы голы. Жарқын тамаша шірене тартқан соққысы болды. Өте жойқын. Және Дик командасының 14-ші нөмірлі ойыншысы осылайша есепті есеп айырмасын қысқартты. Жарқын Тұрсынбеков. Одан кейін міне Бейім Лига командасының ойыншысы Звиади Циколя одан бетер есепті еселеді. Зиятовтың соңғы голы бұл ойындағы алмаз, бірақ бұл гол ештеңе шешпеді. Жай ғана таблодағы есеп өзгерді 7-2, бірақ та Дик командасы үшін жорын үшін өткен кездесуде Бейім Лигадан жеңіліп қалды. Жалпы бұл турнирде Бейім Лига ұнталмады. Бірінші ойын 7-7, екінші ойын 7-2. Арнамыздан алыстамаңыздар, қадірменді көрермендер. Қазспорт арнасы қосулы, аман сау болыңыздар.